семейде жылу беру мекемесінің өкілдері жергілікті тұрғындармен кездесіп қаңтар айындағы қызмет ақысының неге артық мөлшерде есептелгені жөнінде ақпар берді мамандардың айтуынша өткен айда қатты аязды күндер көп болып жылу орталығындағы қондырғылар жұмысына да салмақ түскен сәйкесінше есептегіш құралдар мәліметіне сүйене отырып түбіртектерде жылу ақысы көбірек жазылған ал тариф өспеген керісінше былтыр екі бүтін процентке төмендеп алдыңғы жылмен салыстырғанда жалпы қала бойынша елу миллион теңгеге арзан азайған қазір тұрғындар жылу үшін шаршы метріне 152 тенге 78 теңге жетпіс төлеп отыр ал халық қаңтар айында түбіртектерде неге көп ақша жазылған түсінбей дал болып еді өткен айда күннің қатты аяз болғаны мәлім жылудың ақысы тек қана есептегіш құралдардың мәліметіне сүйене отырып жасалған біздің қала тұрғындарының 84%- осындай құралдар арқылы түбіртек жазылады қанша тұтынса сонша ақша есептеледі